Өнеркәсіп өндірісінің көрсеткіші бойынша батыс аймақтың жекелеген облыстары жетекші орында. Жалпы республикалық көрсеткіш 102.3% құраса, Ақтөбе облысында 108%-ға жуықтайды. Ал негізгі капиталдағы инвестиция көлем бойынша Маңғыстау алда келеді. 104.9%. Бұл тенденция облыста тұрақты түрде сақталып келеді. Шағын және орта бизнестің белсенділігі бойынша Ақтөбе облысының үлесі басым. Мұнда кәсіпкерлік еселеп артуда. 30.5%. Еліміздегі өңдеуші өнеркәсіп өндірісінің көлемі 1.950.104.000.000 болса, оның 113.689.000.000-ы Атырау облысына тиесілі. Еңбек өнімділігі Ақтөбе облысында жоғары. Облыстағы көрсеткіш 126.9%. 2,5 жылда бұл өңірде 592.3 миллиард теңгенің 119 инвест жобасы іске қосылды. Көш басында Ақтөбе облысы тұр. 56 кәсіпорын. Облыста өндірістік қуаттылыққа шыққан кәсіпорындар да аз емес. Жобаларға тартылған қаражат жөнінен Батыс Қазақстан облысы алда. 248 миллиард 456 миллион теңге. Аймақ болашақта көлік логистика, мұнай химиясы, аймақтың дәстүрлі шаруашылық түрлеріне қызмет көрсету орталығы ретінде дамиды.